Негізі бүгінгі тақырыбымыз, көп ұзатпаймын, может 20 минут, может 30 минут болады максимум. Жалпы, қазіргі уақыттағы заманауи тәрбие, енді көбінесе қазір жастардың бала тәрбиесінде, бұрынғы менің әке-шешемнің қателігін өзім қайталағым келмейді деген бір мәселе бар, иә. Біз травмамен өскенбіз, мен жаңағы ренішім көп, жаңағы самооценкам төмен, бізге көп ұрысқан, авторитарный режим болған деген сияқты мәселе өте көп қазір. Ата-аналар сол тәрбиені қайталағысы келмейді. Сөйтіп, баламызды сол бұрынғы тәрбие егер минус болса, соның еш нәрсесін өзгертпей, плюске аударып, айналдырып, баламызды тәрбиелеуге тырысамыз. Яғни, біз орта жолды таңдағанымыз дұрыс. Бірақ өкінішке орай, ол да шешім болып жатқан жоқ. Себебі қазір балаларына сөзі өтпейтін ата-аналар өте көбейіп кетті. Балалар өте тревожный қазір, іштеріндегі жаңағы қобалжуларын баса алмайды, бала тыныштала алмайды. Кішкентай баланы қарасаңыз, 2 жас, 3 жасар балалар ешқандай мән мағынасыз іс-қимыл өте көп балаларда. Бұл не деген сөз? Бұл баланың ішінде тревогасы өте жоғары деген сөз. Бала мақсатсыз іс-әрекет көп жасайды. Мысалы, баланы просто бақылап сырттан қарап отырсаңыз, бір ойыншықты алып ойнайды, бір нәрсеге араластырады, иә. Бірақ қазіргі балаларда настолько ішінде қобалжу өте жоғары, балалардың іс-әрекеттерінің ешқандай мән мағынасыз болып бара жатырған байқаймыз, иә. Енді негізі родительское безвластие деп айтсам болады қазіргі менің тақырыбымды. Біз бала туылған кезде, мен сол бұрынғы тәрбиені қайталағым келмейді, бұрын бізді строго ұстаған, содан менің кемшіліктерім көп деп баланы алып былайынан воляға жібере салу. Бұның да өзінің кесірі бар. Біз золотая середина дейміз, ортасын таңдауымыз керек, және оны қалай таңдаймыз. Енді ең бірінші біз шектеу қоймаймыз балаға. Мысалы, ай сындыра берсін, ай жасай берсін, ай іш нәрсе қылмайды деген сияқты балаға кішкене ұрсақ, балаға кішкене баланы тоқтатсақ, как будто вот психикасын бұзып алатындай көрінеді, иә. Және ешқандай шектеу қоймайсыз. Мысалы, бір ойлап қараңызшы, баланы Сахарада, бала алдыңызда тастап кеттіңіз. Немесе сіз өзіңіз бір айдалада, бір Сахарада түсіп қалдыңыз, иә. Жан-жағыңызда еш нәрсе жоқ, ешқандай жол жоқ, ешқандай өзен жоқ, теңіз жоқ, тау жоқ, иә. Қайқа баратыңызды білмейсіз. Конечно, вы будете стрессовать. Сондықтан, немесе өзіңізді бір үлкен корпорацияға жұмысқа тұрғаныңызды ойлап көріңіз. Жұмысқа орналасқан кезде, егер сізді сол жұмысқа кіргізіп, азанан кешке дейін өзің сол жақта жұмыс жасайсың, білгеніңді істейсің, былай айтқанда, грубо айтқанда, деп қалдырып кетсе, қаншалықты сіз ол жақта өзіңізді табаласыз? Өте қиын болады. Кешке дейін алба жұлбаңыз шығып, мен қай нәрсені жасасам бастықтың көңілінен шығамын, нешеден нешеге дейін жұмыс жасауым керек, қай нәрсені істеуім керек, қай нәрсені істемеуім керек деген сияқты өте көп сұрақ сізді мазалап, өте көп энергия жұмсайсыз ол нәрсеге. И в итоге сіз бақытсыз болып шығасыз ол жақтан, потому что өзіңізді таппадыңыз. Дәл сол сияқты балаға шектеу қоймаған кезде, сен қалағаныңды жасай аласың, ол дұрыс, ол дұрыс емес деген сияқты нәрселерді біз балаға айтпаған кезде, бала өте көп энергия жұмсайды. Бала шаршайды, ішінде тревога пайда болады баланың. И в какой-то степени даму да азаяды. Сондықтан біз міндетті түрде власті ата-ана өзінің қолына алу керек, билікті ата-ана өзі жүргізіп отыру керек. Себебі біз саналы адамбыз, ол бізге белгілі. Сондықтан балаға власть берілген кезде, біраз уақыттан кейін, жаңағы 10 жас, 12 жасқа келген кезде, біз оның кесірін көріп жатамыз. Мен бастықпын, мен айтқанымдай болады, ты мне не указ, мысалы, немесе
это моя жизнь деген сияқты уже подростковым возрасте балалармен біраз қиыншылықтар туындап жатады. Мысалы, мен өзім лицейлерде жаңа подросток балалармен жұмыс жасадым, сабақ бердім. Сол уақытта балаларда «А почему так?», «А почему сяк?» деген сұрақтар өте көп. Мұғалім ретінде, мұғалім қатты авторитет емес қазіргі балаларға. Неге себебі үйде де солай үйренген бала? Үйде ол бастық болып үйренген, оны өте көп қолпаштайды. Бала өзіне жаңағы баға бере алмайды. Бала өзінің қабілеттерін анықтай алмайды. Я? Себебі біз шектен шекке немесе тым асыра сілтеп мақтап жібереміз, немесе баланың самооценкасын басып тастаймыз дегенде. Сондықтан әрдайым орта жолды таңдағанымыз абзал. Енді жалпы кішкене қиындықтарын айттым. Енді сіздерге үш дұрыс қарым-қатынасты айтып кетейін. Ең біріншісі подчинение, бағыну. Бала міндетті түрде үйде бағыну керек. Үйде бір ережелер болу керек. Ата-ананың қойған бір ережелері, мысалы, бүгін сағат 11-де біз жатуымыз керек, немесе сағат 10-да ұйықтаймыз, себебі біз азанда 7-де немесе 8-де оянамыз деген секілді қатты болмаса да, бірақ біз оны білдіруіміз керек. Күнде-күнде қайталап, сол уақытта баланы жайлап үйретіп, сол уақытта ұйықтауға бейімдеуіміз керек. Себебі өмірдің барлығы ережеден тұрады. Бала ертең мектепке барған кезде міндетті түрде сол мектептің қағидаларына, ережелеріне бағыну керек. Егер үйде ол нәрсені үйренбеген бала сыртқа шыққан кезде сырттағы адамдардан жаңағы ұрыс естуі мүмкін, немесе сырттағы адамдардың жақтырмаушылығына тап болуы мүмкін. Барлығы үйдегідей бола бермейді, үйдегідей оларға еркіндікті беріп қоя алмайды ешкім. Сондықтан баланы біз қоғамға дайындауымыз үшін үйде белгілі бір ережелер болу керек. Әрине, бұның барлығын айтқанымызда агрессияны айтып жатқан жоқпыз, иә? Ашуланбай, жаңағы жаман сөздер айтпай, баланың намысына тимей, бірақ біз сол ережені жайлап қоя білуіміз керек. Екіншісі, қарым-қатынас, яғни орысша айтқанда сотрудничество десек те болады, немесе переговоры десек болады баламен. Бала кішкене өсіп қалған кезде сол нәрсеге баланы үйрете білуіміз керек. Мысалы, баламыз айтуы мүмкін, мама, мен бүгін балалармен мынандай бір ойынға барып келсем қалай қарайсыз, немесе торговый центрге барғымыз келіп жатыр, иә? Сіз не дейсіз, жоқ балам, сағат 8-9-ға дейін мен сені жібере алмаймын, себебі тым кеш. Ол кезде сен әлі кішкентайсың ондайға, мен уайымдаймын. Балаңыз не қылады? Начинает уговаривать вас, мама, пожалуйста, сыныптың барлығы барады, сіз не үшін жібергіңіз келмейді? Сіз айтасыз, себебі қараңғы, балам, мен адамдарға сенбеймін қазір, апасына, я, мысалы, далада. Бірақ сол уақытта міндетті түрде балаңыздың версиясын тыңдап, егер мүмкін балаңыз сізге айтады, мама, егер сіз қорқатын болсаңыз, онда кешкісін мен ана ағама звандап айтайын, сол мен алып кетсін, немесе Яндекс шақырайық деген сияқты, бала өзінің қалауын сізге жеткізе алу керек. Сіз де оны тыңдауға дайын болуыңыз керек. Яғни, мен айттым болды емес. Вот егер сен соны дұрыс деп санасаң, мені уговори, или сендір мені, что там небезопасно деген сияқты. Бала сол нәрсені өзінің қалауын сізге дұрыстап жеткізуге және сізді көндіруге тырысуы керек. Біз егер баланы тек қана менің айтқаным болады, болды, это не обсуждается дейтін болсақ, бала ертең өскен кезде өзінің версиясын айтуға қорқақтайтын болады. Өзінің ойындағысын жаңағы настаивать етуге ұялатын болады. Сондықтан біз баламен сондай жаңағы байланысқа дайын болуымыз керек. Переговоры, сотрудничествоға біз постоянно дайын болуымыз керек. Хорошо, өзіңнің вариантыңды айта ғой, мен бұлай ойлаймын деген секілді. Үшіншісі – лидерство. Мысалы, кейбір балаларымыз болады, лидерлік қабілеттері болады балаларымыздың. Сол кезде ол қабілетті де басып тастамас үшін баланың өзінің белгілі бір алаңы болу керек. Мысалы, балам, осы күніңді, туған күніңді жасайық,
бірақ туған күннің жаңағы қалай безендіру керек, қандай нәрселер алу керек, кімдерді шақырғың келеді деген сияқты нәрселерді балаға тапсырсақ болады. Бұл баланың ішіндегі лидерлік қабілетін, қасиетін кішкене арттыра түседі. Немесе кейбір мәселелерде балаға еркіндік беру. Мысалы, магазинге баратын болсаңыз, 3-4 киімін сіз өзіңіз таңдап бересіз, соның ішінен бала өзінің қалауын таңдау керек. Магазинге кіріп, қалағаныңды ал, қалағаныңды таңда емес. Баланың жасына байланысты әрине, жайлап, жаңағы өзіңіздің ұнатқан 4-5 вариантыңыздың ішінен біреуін таңдатқызсақ болады деген секілді, әрине, бұл жерде де балаға еркіндік беру керек. Бірақ оның шеңбері кішкентайлау болу керек. Бала өсе келе, біз оны үлкейтіп, баланы өзінің ойының болуына үйретеміз жайлап. Қысқасы осы, тез-тез түсіндіруге тырысым сіздерге. Егер сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар, сұрақтарыңызға жауап беруге тырысайын. Эфирді сақтап қоятын болғандықтан мен күтпедім, бастап кеттім. Жалпы тақырып түсінікті болды ма, даусым жақсы естіліп жатыр ма, қосымша сұрақтарыңыз бар ма осы тақырыпқа байланысты? Тыңдап тұрмын. Барлықтарыңызға сәлем. Жақсы, тақырып ашылды ма, тақырып түсінікті ма, сіздерге соған жауап берсеңіздер. Түсінбеген жерлеріңіз болса, сұраңыздар, жауап берейін. Эфир сақталады, асықпай қарасаңыздар болады тағы да. Негізі көбінесе бір баласы бар ата-аналар осындай қателік жасап жатады, бірақ екінші, үшінші балалар туылған кезде анасының да өзінің күші жетпей жатады ол нәрсеге. Сондықтан жас аналарды да түсінемін. 3-4 баламен онда еркіндік беру балаларға ол мүмкін емес. Ал кейінгі біздің ата-аналарымызға келсек, ол кезде бүйтіп сайрап тұрған интернет жоқ, бала тәрбиесі деп отырған жан-жақтан онда психологтар жоқ. Сондықтан ата-анамызға ренжу дұрыс емес, себебі ол әркім өзінің уақытында ең жақсысын жасады деп ойлаймын. Және негізі былай ғой, біз дүниеге келген кезде осы ата-ана біз үшін ең жақсы ата-ана екен. Басқа ата-анада біз өзіміздің жаңа қабілеттерімізді, қасиеттерімізді дұрыс дамыта алмас бедік деген секілді. Сондықтан бізді сол жанұяға жіберген жаратушымыз біз үшін ең жақсы ортамды нәсіп еткеніне біз сенуіміз керек. Ал қалған кемшіліктерді әрине біз өзіміз дамытып, қазір психологтар бар, ақпараттың өте көп уақытында біз өзіміз кемшіліктерімізді түгендеп аламыз. Және өзіңіздің басыңызда ата-аналарыңызды ақтап алуға тырысыңыздар. Ұлым 2 жаста дейді, киім киіп көрсе ұнатқан біреуін алмай қояды. И оны торговый центрдан киіп шығамын дейді. Так, 2 жаста киім киіп көрсе, ұнатқан біреуін алмай қоймайды. Егер сіз алып бермейтін болсаңыз, онда жерлерге апармаңыз. Немесе әкесімен қалдырыңыз, немесе басқа жерлерге барыңыз деген секілді. Егер алып беретін болсаңыз, ол өзінің таңдағаны жақсы ғой. Оның талғамы болғаны да жақсы. Ол өзінің жаңағы ішіндегі нәрсесін сізге жеткізіп алғысы келген айталу да ол да бір мінез. Қатты жаман бір нәрсе көріп тұрған жоқпын бұл жерден. Торговый центрден киіп шықсын. Онда тұрған не бар? Ол не үшін сізге проблема? Енді мына жерде бір нәрсе айтып кетейін тағы. Мөлдір, көп рахмет, бір сұрағым бар дейді. Переговоры темасында балаға түсіндіріп айтқанымен
на своем тұрып бас тартпай менің айтқаным болғанын қалаймын деп көнбесе, қалай переговорды жалғастыру керек дейді. Енді қараңыздар, негізі переговоры кейде, егер сіздің вариантыңыз, сіз точно ол нәрсенің дұрыс екенін білсеңіз, белгілі бір жасқа дейін сіздің айтқаныңыз болу керек. Мы с папой так решили. Біз папаң екеміз сондай шешім қабылдадық, және соны дұрыс деп ойлаймыз, деп балаға айтсаңыз болады. Бұл бір психологияны бұзатын нәрсе емес. Себебі дұрыс нәрсені сіз біліп тұрсыз. А жалпы мінезге байланысты қарым-қатынас дегенде болады. Барлық баланың мінезі бірдей болмайды. Мына жерде бұл тақырыпты мен ертең тағы да тереңірек ашамын. Бір балаларымыз жаңағы лидерский качествосы болса, лидер бала болса, ол айтқанынан қайтпайды. Онымен переговор жасау шынымен қиын болады. Бірақ біз міндетті түрде оның тілін таба білуіміз керек. Егер мүлдем болмай жатса, онда біз папаң екеуміз солай шештік деп кесулеріңізге де болады ол нәрсені. Настырна, бірақ ұрыс керіссіз, айқайсыз. Егер мүлдем болмай жатқан жағдайда. Ал кейбір балаларымыз өте жұмсақ мінезді болып жатады, бірден келсе салат деген секілді. Біз барлық балардан бірдей результат жауап күтпеуіміз керек. Бірдей қарсылық күтпеуіміз керек. Әркімнің мінезі әртүрлі. Мысалы, өзіңіз қараңызшы, біреуге ұрысқан кезде, мысалы, үш балаңыз бар, үшеуіне бірдей ұрсаңыз, біреуі бір сағат ренжіп отырады сізге, біреуі өзіңізге қарсы шығады, үшіншісі даже көңіліне де алмайды. Бұл балалардың әртүрлі екенін көрсетеді. Сондықтан мен өткенде қайта-қайта жазып жатырмын, баланы оқыңыз, баланың мінезін зерттеңіз деген сияқты. Біз баланың мінезіне қарай қарым-қатынас жасауымыз керек. Кейбір балаларымыздың айтқанынан қайтпайтынын білеміз. Ол балаларға жаңа қарым-қатынасымыз жақсы болу керек. Ол балаларды жанымызға жақында ұстауымыз керек мүмкін, себебі оның секреттерімен бөлісуіміз керек, потому что ол баланың мінезін білеміз. Оқасы жоқ. Өз бетінше мөлшерден тыс жіберіп алмаймын ба деген ажағыне көрмейді. Өз бетінше мөлшерден тыс жіберіп алмайын ба деген қорқыныш бар сияқтына астындағысы маған көрініп тұрған жоқ. Бірақ бүнгі тақырымыз итак соған байланысты, сіз кішкене мүмкін кешігіп кірдіңіз. Жалпы өз бетінше жіберуге болмайды баланы, потому что балалар саналы түрде шешімдер қабылдай алмайды. Біз атана ретінде бала үшін шешімді біз қабылдаймыз. Және билікті біз жүргіземіз, билікті біз балаға беріп қоймаймыз. Қазір баланың жан-жағында шырылдап жүрет барлығы. Бала туылды, бала ұйықтап жатыр, вообще сөйлемеңдер. Тіпті біздің бір достарымыз бар екен, жаңа қонаққа барған кезде дастарқандағы торт, конфеттердің барлығын өзінің баласы үшін дастарханның астына тығып қойыңдаршы деп сұрайды екен. Енді бұл получается, анау қонаққа барған кезде 20 адам болса, 20 адам бір бала үшін өзінің жейтін нәрселерін дастарханның астынан алып жейді. Бұл қаншалықты дұрыс сіздердің ойларыңызша? Бұл дұрыс емес нәрсе. Бала бізге бейімделу керек. Бала біздің өмірімізге бейімделуі керек. Кейде тіпті мынандай нәрселер болып жатады, балам ұйықтап жатыр деп ата-анасын сөйлеткізбейді, қонаққа бармайды, үйге адам кіргізбейді. Бұл шектен шығып кеткен, шектен тыс нәрселер. Сондықтан оны да бала чувствуйды, оны бала сезеді. Мен қалай айтсам, барлығы солай болады деген нәрсені бала сезеді. Сондықтан бұл бала үшін өте ауыр жүк. Бала оны көтере алмайды. Мысалы, сіз ойлаңызшы, бір корпорацияға бардыңыз, сізді со жаққа бастық қылып тағайындап қойды. Сіз соны білесіз, ешқандай правила білмейсіз, ешқандай біліміңіз жоқ. Сіз үшін ол өте ауыр жүк. Сондықтан балаға да дәл солай. Мысалы, кейде тіпті сұрап жатады, екі ата-ана бір-бірімен ажырасқан кезде, кіммен қаласың, анаммен қаласың ба, әкеңмен қаласың ба деп. Бала ол нәрсені қалай шешеді? Қалай шешеді? Ол бала үшін өте үлкен сұрақ, өте ауыр сұрақ. Дәл сол сияқты, мысалы, университет таңдау, мамандық таңдау, әрине біз балаға береміз. Бірақ барлық нәрсені тек қана сен шешесің деп емес, оның арасында міндетті түрде біз қатысуымыз керек. Үйленген кезде де солай. Барлығын өзің таңда, ол сенің еркің, сенің өмірің емес. Балалар қазір қателесіп жатқан адам өте көп, балалар өте көп. Сондықтан біз жол көрсетушіміз. Тым құрғанда 2-3 вариантын ұсынуымыз керек. Бала соның ішінен біреуін таңдау керек. Сондықтан билікті балаға беріп қоймаймыз.
билікті өзіміздің қолымызға аламыз. Үш жасар балаға болмайды десең, айтқанды істемейді. Орсып айтқанымды істеп жүрмін. Негізі қалай істеген дұрыс? Енді жібек қараңыз. Көп ата-аналар осындай шағым жасайды. Мысалы, маған консультацияға келген кезде, ата-аналардың өздері айтып жатады. Мен балама пока айқайламайынша балам қоймайды дейді. Немесе көтеннен бір салып қалмайынша балам қоймайды, истерит дейді, иә? Бұл не деген сөз? Бұл бала подсознательно хочет живую маму. Хочет систему дома. Да? Нормальную систему. Бір жаңағы мынандай мықты мінезді ана қалап тұр деген сөз. Біз бала басымызға мініп атады, үстімізге мініп атады, білген істеп жатады, дастарханда қамп пен шайды араластырып былықтырып жатады, иә? Ай-ай-ай, ай-ай-ай деп отырған кезде бала өзінің шегін білмейді, бала өзін тоқтата алмайды. Сондықтан біз границаны қоюымыз керек. Мысалы қараңыз, тамақ ішіп отырған кезде бала тамағын жерге төгіп алады, иә? Төгіп алады, төгіп шашып ішеді. Бұл нормально. Бұл жерде біз балаға ұрыспаймыз, ұрмаймыз, потому что бала жеп жатыр, иә? Бір мақсат бар ол жерде. Бірақ бала қант пен шайды бір-біріне былықтырып, араластырып жатыр. Бұл жерде уже границадан шығып кетті. Бұл жерде біз уже тоқтатамыз. Жоқ, олай болмайды. Немесе бала ойнап отыр, бір нәрсені лақтырып, итеріп ойнап отыр. Бұл нормально, бала ойнап жатыр. Даже лақтырған кезде де нормально. Бірақ бала ойыншықты алып, біреудің бетіне лақтырды. Бұл жерде уже границаны шығып кетті. Бұл жерде біз уже тоқтатамыз. Енді мына жерде тағы өте маңызды бір нәрсені айтып кетейін. Бұл правилалар мен қойдым емес, я так решила емес. Бұл маған да болмайды, саған да болмайды. Біреуге зиянын тигізуге маған да болмайды, саған да болмайды. То есть ешкімге болмайды. Бұл тіпті ислам шеңберінде алып қарасақ, бұл нәрсе күнә деп айтсақ болады. Сол кезде балалардың қабылдауы жеңіл болады. Коланы ішпейміз, ол маған да зиян, саған да зиян. Телефонмен көп отырмаймыз. Ол барлығына бірдей ереже. Бұл барлығына бірдей зиян. Тек қана мен айттым, бұл ереже тек қана саған деген кезде, біз в какой-то степени бір құдай сияқты, бала бізге бір құл сияқты. Сондықтан бала ол нәрсеге сопротивляется, бала қабылдағысы келмейді ол нәрсені. Сондықтан ереже барлығына бірдей болу керек. Сол кезде бала оны жеңіл қабылдайды. Ата-ананы түсіну керек, мінез тәрбиеге білім өте дұрыс. Сізге көп рахмет дейді. Сіздерге де рахмет, сенімдеріңізге рахмет. Көбі кезде өзімізді дұрыс деп емес, баланың пікірімен санаса білу керек, бірақ тәрбие өте қиын тақырыпты ашып берді дейді. Рахмет сіздерге де. Балалармен ақылдасу, келісу, оған выбор беру қай жастан басталған дұрыс? Кішкентай жастан, мысалы қараңыз, өткенде айттық, чупа-чупсты бала қайта-қайта чупа-чупс сұрайды бізден, қоймай чупа-чупс сұрайды. Мысалы, күніне 3-4-5 чупа-чупс сұрауы мүмкін. Біз не қыламыз? Тыямыз, күніне бірақ чупа-чупс жеуге болады, немесе екі-ақ чупа-чупс. Баланың ішіндегі нәпсісін өсіре бермейміз, кейіндір жегім келді дейді, қайтадан жегім келді дейді, біз қайта-қайта бере бермейміз. Мысалы, целый мерсиді балаға беріп қоймаймыз, біз тоқтатамыз баланы. Бұл баланың ішіндегі нәпсісін өсірмейміз, шектеу қоямыз. Және бұл бізге де байланысты. Ол нәрсені кішкентай кезінде, мысалы, бала 2 жаста ма, или 3 жаста ма, мама, я шоколад хочу. Сіз не дейсіз? Хорошо, балам, қазір біз тамақ ішіп аламыз, сосын барып далаға шығып, мен саған шоколад алып берем. Бала примерно 1 сағаттай күтеді, бірақ сіз алдамай сол шоколадты алып бересіз. Енді бала 4-5 жасқа келді ма, біз оның уақытын кішкене ұзартамыз. Мысалы, бала, мама, мен мына кукланы алғым келіп тұр. Біз не дейміз? Қызым, менің қазір ақшам жоқ. Папан келеді, папанмен ақылдасайық, сосын ертең алып береміз. Бұл жерде бала уже бір күн күтіп тұр. Бұл жерде сабырлыққа үйретеміз баланы жай-жай. Бала одан кішкене өсе бастаған кезде, 7-8 жасына келе бастаған кезде, не дейміз, балам мүмкін айлықты күтеміз. Қазір менде ақша жоқ, менде бір 10 күннен кейін, 15 күннен кейін ақша түседі қолыма, сол кезде мен саған қалаған ойыншығыңды алып беремін. То есть бұл жерде біз уже баланы 10 күн, 15 күн күтуге шақырып тұрмыз. Бұл баланың ішіндегі сабырын оята береді. Бұрын естеріңізде болса, ата-анамыз айлық алған кезде алып беремін деп айтатын еді, ол бір ай күтіп жүретін едік, мысалы, бір нәрсені. Сол сияқты бұл баланың сабырын
көбейтеді, өз-өзін ұстауды үйретеді. Бірден дәл қазір, сейчас